Сәлеметсіз ме, құрметті көрермендер. Өмірден өткен танымал тұлғаларды еске алу, олардың еңбегі мен шығармашылық жетістіктерін насихаттап отыру біздің парызымыз. Абай арнасында ұмытпаймыз бағдарламасы. Мен Жаңылхан Мәмежанқызы. Бүгін Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі, еңбек ардагері медалінің иегері, филология ғылымдарының кандидаты профессор Қинаят Шаяхметұлын еске аламыз. Студия қонағы лингвистика мамандығы бойынша философия докторы Қуаныш Жұмабекұлы. Сәлеметсіз бе? Студиямызға қош келдіңіз. Мынау қазақ әдебиетінің басында тұрған алып тұлға Абай Құнанбайұлын зерттейтін болсақ, біз Мұхтар Әуезовтің жазғандарына сүйенеміз. Егер Мұхтар Әуезовті зерттейтін болсақ, Қайым Мұхамедханұлының жазғандарына сүйенеміз. Енді қараңыз, Қайым Мұхамедханұлын зерттейтін болсақ, Қинаят Шаяхметұлының жазғандарына тоқталамыз. Енді бүгінгі бағдарлама Қинаят Шаяхметұлына арналғандықтан тікелей шәкірті жанында жүрген, өнегесін көрген, ұстаздығын көрген өзіңізді қонаққа шақырып отырмыз. Қинаят аға қандай адам еді? Көзінің тірісінде айтқан сөзі, жүрген жері, істеген ісі аңызға айналып кететін адамдар болады ғой. Қинаят Шаяхметұлы сондай адам дер еді. 2006 жылы Семей мемлекеттік педагогикалық институтына қазақ тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша грант иегері атанып оқуға қабылдандым. Сол дәрістеріміз басталған күннен бастап Фарида Задағызы, Айман Ақтан, Самал Ерболқызы сияқты ұстаздарымыз Қинаят аға жайлы жиі айтатын. Бір сөзбен айтқанда, ғылымға қорған болған адам екенін бізге жеткізгілері келетін. Бұл да бір тәрбиенің жолы деп түсіндік. Қинаят Шаяхметұлы біз үшін біздің танымымызда сом тұлға, соны құбылыс болып қалыптасты. Қинаят аға талапты жастарға үнемі үлкен қамқор көңілменен, жанашырлықпенен жол сілтейтін адам еді. Қинаят ағаның өзі мінезі тік адам еді. Қаршығадай болып осы тұра қалатын. Ол кісінің тұрсының өзі. Одан кейін мына адам менен қарым қатынас байланыс өзі дағы бір тәрбие еді ғой. Даусын көтеріп айқайлаған бір кезін мен мүлдем көрмеппін. Сондай бір жапондықтардың бір адамдармен қарым қатынасында жапондықтарға мен таң қалғам. Сол жапондықтар бір жартылай ғана дауыспен ғана сөйлейді ғой өзі бір. Осындай бір қалыпты адам еді ол кісі. Мәдениет өте терең адам еді. Ұстазымыздың дәрістеріне ілес алмаған кейбір студенттер тіпті оқуларын жалғастыра алмай қалған екен. Берген білімі де соған сәйкес талабы да жоғары деңгейде болған ғой. Сол көп айтылады. Талапшыл адам болған дейсіз ғой. Ешқандай талапшыл адам болған. Ол кісі үнемі ғылыми танымға бағыттап шәкірттерін өздігінен де ізденуге мүмкіндік берген адам. Екіншіден студент кезімізде оралған бөкей оқуларына, айтыстарға, мүшәрайларға жиі қатысатынбыз. Жүлделі орындарға ие болған кездерімізде болды. Сол кездерде барар алдында, қайтқан кезде үнемі жағдайымыз сұрап, батасын беріп тұратын. Сол бізге рухани қолдау еді. Былайша айтқан кезде адамға күш беретін еді. Әрі мейірімді әке, әрі батагөй ата, әрі талапшыл ұстаз бола білдіңіз ғой. Семей педагогикалық университетінде 30 жылдай жұмыс істеді. Қаншама шәкірттер тәрбиеледі. Ұстаздан шәкірт осса қуан дейді. Қандай мықты шәкірттері бар? Шәкірт ретінде ғылыми докторлық диссертация қорғадым. Бірінші өзімнен бастасам. Әрине. Салыстырмалы тарихи әдістеме арқылы салыстырмалы тарихи грамматика негізінде қазақ және түрік тілдеріндегі мақал мәтелдерін салыстырмалы зерттеулер тақырыбында докторлық диссертация қорғадым. Енді осы үшін өзімді бақыт сезінем ұстазымның жолын жалғағанға. Шәкірттер өте көп, енді бірін айтсақ бір қалып қояр. Мысалы Шағангүл апайымыз бар, Айман Ақтан, Самал Ерболқызы. Мен ойымша бұл кісінің әріптестерінің өзі өздерінің шәкірт ретінде сезінген шығар деп ойлаймын. Дәрістен бөлек алдына барсаң үнемі жақсы сөзін айтатын. Талап қоя білгенімен тілекші болғанды ұмытпайтын. Ол адамға сол бір ерекше әсер беретіні шәкірттерінің ғылымнан бөлек жақсы көретіні сондықтан шығар деп ойлаймын.
жаңа Қазақстанның бетке ұстар белді маман иесінің біреу өзіңізсіз. Өйткені біздің әлеуметтік жерлерде қазақ тіліне жанашырлығыңызды көріп жүрміз. Қазақ тілінің қалай айтылу керек екен, қалай жазылу керек екен, дұрыс жазудың бәрін түсіндіріп жүрсіз. Одан басқа сіз басқа да мемлекеттермен, олардың ғалымдарымен тікелей эфирде байланысқа шығып жатасыз. Оның бәрі қазақ тілінің қамқорлығы екенін біз көріп отырамыз, түсініп отырамыз. Сіз осының бәрін өзіңіздің ұстазыңыздың сізге үйреткен сабағы деп қабылдайсыз. Сол үшін біз қуанамыз. Ал енді Қинаят аға өзінің ұстазы туралы, Қайым аға туралы, оның басынан өткен қиыншылықтар туралы, оны қалай жеңгендігі туралы, одан не үйренгендігі туралы сіздерге айтушы ма еді? Әрине, ұстазы жайлы жиі айтатын және мақалалар да жазған бір мақаласы есіме түсіп отыр. Абайтанудың алыбы деп аталады. Абайдың бір өлеңімен бастайды. Мен өзім тән менікі, мені мен менікінің мағынасы екі. Мен өлмекке тағдыр жоқ әуелі бастан менікі өлсі өлсін оған бекі дейді. Осы санаттағы ажалсыз меннің иесі Қайым Мұхамедхан дейді. Алаштың бүгінгі есімі жаңғырған адамдарының барлығы сол кісінің үйінде дастарханда болған, сол үйде жатып тұрып әлгі еңбектерін жасаған. Ана әкесі Мұхамедхан ақсақал сондай адам болғандықтан сонда бұл. А мына бала сол үйде туды, сол шаңырақта. Сол кісілердің әлгі тізесінде отырып, алақан маңдайының арқасынан сипаған сезінген. Қайым Мұхамедханның ұстазы Әуезов, әкесі алаш меценаты, алаш арыстарының соңғы тұяғы Мұхамедхан Сейітқұл. Яғни Қайым ағамыз бала кезінен осында ірі тұлғаларды көріп өскен, мақаласында осында асын сызып тұрып айтады. Әуезов Қайым Мұхамедханды ең алғаш рет 7 жасында көрген екен. Енді өмір жолында Қайым Мұхамедхан шәкірті ғана емес, әріптесі де бола білді, інісі де бола білді. Енді жалпы Қайым Мұхамедханның ғылымға келуіне әуезі әсер еткен екен. Бұл енді бір, мен өзімде мысалы осы бір сабақтастық қой, Қайым Мұхамедханның шәкірті болғанына Қинаят Шайхметұлы мақтан тұтса, біз олардың жалғасы ретінде мен де өзімді былайша айтқанда бақытты сезінемін. Бұл жалғастыру, ол шәкірттерінің міндеті, ол ұлт үшін де керек дүние ғой. Ағаның сабағына келгенде, енді қазір мен өзім іштей ойлап отырсам, жаңа айтып өткенімдей, әртүрлі ұстаздар болады ғой адамның өмірінде. Бірақ ағаның бір керемет ерекшелігі, бірде бір студент ауырдың үсті мен жеңілдің астымен өте алмайды. Соншалықты бір талап қоюшылық, тәртіптілік. Ол кісінің алдынан мына белгілі бір тақырыптарды қарамай, білімін белгілі бір деңгейде жинақтай алмай, шықпайтын студент болмайтын. Оқи алмайсың ба? Талапсыздық танытып, жауапсыздықпен қарап отырсың ба сен пәнге? Сен соның өтеуін өтейсің ғой. Түбінде қазбалап отырып оқытатсаң. Сондай бір өте білікті, ғажап ұстаз еді ғой. Мен үшінші курста осының жетекшілігіменен Қасым Аманжолов шығармаларындағы фразеологизмдердің қолданысы деген тақырыпта курсты жұмсадым. Енді бір мен ғана емес, біздің тобымызда 25 студент болатын болса, соның бір 10-нан аса студенті Қинаят ағаның жетекшілігінде болды. Содан енді курсты жұмысты қорғағаннан кейін Қинаят ағаның жетекшілігінде дипломдық жұмысқа осы тақырыпты жалғастырдым. Қайым Мұхамедханов өзінің шәкірті туралы былай деп жазып қалдырған екен. Мен Қинаят Шайхметовті студент кезінен бастап жақсы білем. Ол сол студент кезінде келешекте филолог ғалым болатынына көзімді жеткізіп, сендірген болатын. Сол сенімімізді табиғи дарынды Шайхметов ақтап, қазір қалса республика, қалса одақ көлемінде өзінің ғылыми еңбегімен көрсетіп отыр деп бағасын берген екен. Қинаят Шайхметұлының одаққа танымал, қазақ тіліне өте қажетті ғылыми жобалары туралы айтып кетсеңіз. Қинаят Шайхметұлының жалпы ғылымдағы негізгі бағыттары қазақ тіл білімінің грамматика саласы, қазақ әдеби тілінің тарихы, түріктану, әдістеме, қарап отырсақ үлкен-үлкен ғылым бағыттары ғой, осының тұтастай қатар ал жүре білген адам. Енді филолог ғылымдарының кандидаты профессор ұстазымыздың осы ұстазымызға арналған Шәкәрім университетінің ұйымдастыруымен 2021 жылы республикалық ғылыми практикалық семинар өтті.
ustazımızın 80 yıldığına arnaldı. Özünüz katıstınız. Özüm sol seminarga katıstım. Mamanov'tun jetekşiliginde 1973 yılı korgagan dissertasiyası boyunca bayandamasy takırıbı kazırgı kazak tilindegi ek funksiyalı afiksler dep atalat. Tırakталган жүйенин ичинде кейбир проблемалык маселелер тап осы Кыйнаят Шайахметұлы зерттеген кошумчалар менен байланышты. Бул маселе туркологияда үлкен дау туугузган. Мисалы татар тилинде осы маселеде Насилов деген үлкен ғалым Кыйнаят Шайахметұлы зерттеген эки функциялы аффикстер деген кошумчаларды олар аффикси включение деп атаган. Ганиев деген татар тілінің мықты зерттеушісі, ол кісі септік категориясына қосады. Не болмаса, оны синкретикалық қосымшалар деп атайды. Кейбір ғалымдар стилистикалық дейді. Белгілі ғалым атақты шырбак промежуточный аффиксы деп атайды. Қазақ тілінде Маманов уақытша сөздер дейді, Исаев функциялық қосымшалар дейді. Қазіргі күнге дейін сол проблема болып келе жатқан қосымшаларды осы Кыйнаят Шайахметұлы 1973 жылы ол кезде әлі сөз жасам деген саланың мүлде қалыптаспаған кезінде сол тақырыпта диссертация қорғаған. Ол кісінің жетекшісі Ыбырайым Маманов болған. Ыбырайым Маманов өзінің қазақ тілі лекциялар курсы деген еңбегінде бұл қосымшалар туралы айтады. Бірақ дегенмен Мамановтың жетекшілігімен қорғалған Кыйнаят Шайахметовтың диссертациясы осы мәселедегі жалпы түркі тіл түркологияда қорғалған үлкен даулы мәселені алғаш көтерген қазақ тіліндегі диссертация болып табылады. Әдебиет ғылымындағы жолын көрсететін Шартарап деген бір үлкен еңбегі бар. Ол жерде қазақ әдебиет тілінің тарихы, көркем аударма мәселелеріне байланысты ой-пікірлер топтастырылған 4 бөлімнен тұрады. Маңдайалдыда Абай Мұхтар және тағы басқа ақын жазушылардың шығармаларына байланысты оң жақ, сол жақ деген екі бөлімінде әдеби байланыстар, мысалы татар ақыны Ғабдолла Тоқай, одан кейін Лев Толстой және тағы басқалар бойынша еңселікте соңғы бөлімінде әдеби мәдени әлеуметтік жайлар қамтылған. Аға өмірінен өтердің алдында бір ұшырастық аға менен жүздестік. Сонда Кыйнаят аға мына кітапшаны менің қолым ұстатып кетті. Бұл кітапша шаған Қайым аға бәріміздің ұстазымыз, өзіңнің де ұстазың. Қайым ағамыздың 1959 жылы Мағауи Абайұлы Құнанбаев деген тақырыптағы қорғаған кандидат диссертациясы еді. Осы қолыңда болсын өзіңнің деп маған беріп кетіп еді осы кітапты. Бұл кітап мені қазір кітапханамның төрінде көрген сайын көзіме ыстық елестеп, көрген сайын көзіме сондай ыстық көрінеді, құрметтеп кие тұтамын. Кыйнаят ағаның кітапханасынан шыққан, маған жеткен, ұстазым арнайы қолыма табыстаған бұл өнді бір құнды жәдігер іспетті маған. Әлихан Бөкейханнан бастасақ Абай тануды. Одан әрі тіптен жай баспасөздің өзінде әркімдердің пікірлері бар ғой, бірақ ірілерінен тұлға. Бірінші Әлихан Бөкейхан, Абай тануын негізін салған. Мұхтар Әуезов жалғастырып бізге дейін жеткізген. Өзгелердің барлығын өздеріңіз білесіздер. Қазір соның ішіндегі алыптығы біліктілігі жағына келгенде сол мұқаңнан дейінгі абайтануш Қайым Құнытқанұлы және абайтануға сіңірген еңбегі Шонтеңіз. Әсіресе ең бағалысы Абайдың сөздерін дұрыс жеткізу, дұрыс қалпына келтіру, текстологиясы деген мәселені, мәтіннің орнына келу. Соны дұрыс басқызуға келгенде бұл кісіге тең есетін күні бүгінге дейін әлі маман жоқ. Әуезовтің шығармаларындағы құрылымдарға тоқталады. Мысалы Абай жолы былай басталады, иә, үш күндік жолдың бүгінгі соңғы күніне бала шәкірт барын салды дейді. Ал Абай жолы қалай аяқталады? Сонау бір шақта тасты тақыр жалтыр биік басына жалғыз шыққан зәулім өскен алып шынар құлады өмірден Абай кетті дейді. Яғни кітапты қалай бастау, қалай аяқтау бір мысалы ғана, оның басқа да мысалдар келтіріп отырады. Яғни Әуезовтің мақсатты түрде қолданған тәсілдерін, ойдың көркемдік әсерін жеткізе алатынын жазады. Ал әдеби байланыстарға келетін болсақ, мысалы татар ақыны Ғабдолла Тоқай жайлы айта келіп, ол жерде оның шығармашылығында мысалы халықтар достығы жайлы тақырыптар қамтылғанын айтады. Лев Толстойды Абайдың өзі де құрметтегенін айтады. Бұл да
әдеби байланыстар Қинаят Шайхметұлы барған. Бұл әдебиетті дамытатын нәрсе де осы. Яғни бұл кісі кең ойнай білген адам ғой. Әдеби жанрдағы біздің әлгі реализм бәленің изімдері көп болды. Соның ең алғашқы кейіннен біздің кеңес дәуірінен отпаған сентиментализм деген үлгісінде жазылған. Сезімталдық, әлгі күйректік мағынадағы деген сөз. Соны өлеңмен аударғанда расында да жылатады ана оқыған адам өлеңмен аударған. Сонда да кімнің Вадимін Лермонтовтың прозаны Абай өлеңмен аударғандай, Пушкиннің Дубровскийін проза повесі Жакарым өлеңмен аударған сияқты. Сонда үшінші адам бұл. Біздің қазақ әдебиетінің тарихында басқа бөгде әдебиеттің қара сөздік шығармасын өлеңмен аударған. Және ол анамен дәлме-дәл деп айтуға болады. Ал дәлме-дәл келмейтін жер одан ананы нұқсан келтіретін емес, оның қайта сапасын арттыратын жағдайда. Керемет. Тура қазақ әдебиетінің өзінің шығармасы сияқты игеріліп кеткен нәрселер. Бұл кісі жалпы көркем аударманың мынау ғылыми бағытына қарай, бағыт көрсету жағынан жұмыс деген ғой. Енді мынау ғылыми еңбектеріне тағы да тоқталсақ, бұл кісі әдістеме жағынан да жазған еңбектері бар. Мысалы, студенттердің жазбаша және ауызша сауаттылығын арттыру жолдары деген бұл әдістемелік талдаулар және шартарапта өкімет билік етсін деген мақаласы бар. Бұл 4-ші бөліміне қарай. Яғни бұл қоғамдық мәселелерді көтере білген, яғни қазақ тілінің қызмет күшін арттыру бойынша соған жұмыс істеу керек екенін де меңзейді. Көз тірісінде мына Шартарап деген еңбек жарық көрген. Бұл енді қазір Қазақстанның мынау ғылымды қадірлейтін, құрметтейтін барша мына зиялы қауымның қолында бар шығар деп ойлаймын. Расында да іздеп жүріп оқитын тамаша еңбек. Дәл осы кітапта Қинаят ағаның адам ретінде, тұлға ретінде, ұстаздық ұстанымы анық та қанық көрсетілген еңбегі. Осы кітапты бүгін енді Қинаят ағаның көзі жоқ, жатқан жері жарық болсын ұстазымыздың. Сол кісінің енді көзі жоқ болғанмен артында осындай ғұлама еңбегі қалды. Осын оқыған әр жас Қинаят ағаның қандай ұстаз болғанын, қандай қазақ болғанын осы кітаптан ақ түйіндейді деп ойлаймын. Ғылыми тұрғыдан өте жоғары баға беріп отырсыз, өйткені өзіңіз зерттегеніңіз көрініп тұр. Дегенмен де ол кісінің жаңағы студенттерге қарапайым күнде келіп, күнде кетіп жатқан 30 жыл жұмыс істеп отырмыз ғой. Сол студенттерге беретін әдістемесінде қандай ерекшелік бар еді? Тіл дегеніміз міндетті түрде өзіңіз білесіз, тарихпен байланысты. Тіл дегеніміз әдебиетпен байланысты. Тіл дегеніміз түріктанумен байланысты. Соның барлығын жинақтап әкеп, осы әдістеме арқылы адамға бере білу ғой. Сол қызықты қып өткізе алғанда деп ойлаймын. Және бұл кісінің мынау өмірлік бір ұстанымдар болады ғой. Сол ұстанымдарын біз ауызша айтқандарынан бөлек мынау жазбаларынан да байқай аламыз. Мысалы, қазіргі қазақ тілі деген еңбегіне енген әлемдік білім кеңістігіне ену жағдайында тәрбиелеу мен оқытуды қазақ тілінде жүргізудің кейбір мәселелері деген мақаласы бар. Сол жерде үшке бөліп қарастырады. Біріншісі, не үшін оқыту керек дейді қазақ тілінде, яғни. Мысал ретінде айтады, қаржыгер болсын, дәрігер болсын, қайсысы болса да дейді, саналы да сапалы деңгейде қазақ тілінде жұмыс істей алатын деңгейде болу керек дейді. Дәлірек айтқанда қазақ тілі оқып үйрену пәні, оқыту үйрету тілі болу керек дейді. Екінші, нені оқыту керек дегенге келгенде оқу бағдарламалары, мемлекеттік стандарттар, оқулықтар тұтастай ғылыми және оқу әдістемелік кешен арқылы жүргізілу керек дейді. Үшіншісі, қалай оқыту керек дегенде яғни осы жүйеде бағдарламалап оқыту, ой белсенділігін, таным белсенділігін арттырып оқыту, тәрбиелей оқыту және дамыту оқыту керек. 2000-ші жылы өз диссертациямды қазақ тіліндегі функционалды қосымшалар деген тақырыпта қорғаған. Мен сонда Қинаят Шайхметұлының көптеген осы мәселеге қатысты тұжырымдарын негізге алып, ол кісімен пікірлес бағыттас болдым. Бірақ дегенмен ол кісінің қарастырған мәселелерінде толығымен мен соны екеуміздікі бірдей деуге болмайды. Екі бағытта екі түрлі аспектіде келген тұстарымыз өте көп. Бірақ енді ол кісі зерттесе де, мен зерттесем де, не болмаса басқа да келешек ғалымдар, жастардан да зерттеп жатқандар бар. Әлі де бұл проблема шешілмей келе жатыр. Бұл кісі түпнұсқаға өте қатты мән берген адам. Қайым Мұхамедханның да ұстанымы сондай болған. Әуезовтің де сондай ұстанымы болған. Түпнұсқамен жұмыс істеу. Яғни мен осы жерде бір ойымды қоса кеткім келіп отыр. Мына тіл, әсіресе әдебиет, тарих мамандықты оқитындар төте жазу, одан бұрынғы жазуларды меңгеру керек деп ойлаймын.
Sonda biz үлкен жетіске жете аламыз. Кенен Шайхметұлының үнемі айтып отыратын мәселесі осы деді. Бұл кісі тек қана төте жазу, тек қана біздің тілімізді зерттеп қана қоймай, диссертациясы бағытында өзбек, қырғыз, әзербайжан, қарақалпақ тілдеріне де талдау жасаған. Қинаят Шайхметұлы сол Семей қаласынан шығып кетіп үлкен мегаполистерде өзінің жұмысын жалғастыратын болса, оның танымалдылығы бұдан да артық артар ма еді? Сіз қалай ойлайсыз? Табандылық, ауыр еңбек ғылымның негізі ғой, ғалымның атында шығаратын осы. Осы студияда отырғанымыздың өзі осы ғылыми еңбегіне қарай ұлықталып жатыр деп ойлаймын. Халел Досмағамбеттің сөзі бар. Ана тілін біліп тұрып, бөтінші жақсы сөйлесең, бұл сүйініш дейді. Қинаят ағамыз орыс тілінде жақсы сөйлеу былай тұрсын, орысша ғылыми мақалалар жаза білген адам. Яғни айтайын дегенім, ғылымда өзге тілдерді білу аса маңызды деп ойлаймын. Біз Қинаят Шайхметұлдан осыны да бір сезін алдық, көре алдық. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзінің Әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары атты жолдауында мемлекет басшысы ғылым жайлы былай дейді. Біз ғылымды дамыту арқылы қазіргі ашық әлемнің бір бөлшегі болуға ұмтылуымыз керек дейді. Өзіңіз білесіз, Абай атамыз ғылым таппай мақтанба деді. Болмасаң да ұсаппақ, бір ғалымды көрсеңіз, ондай болма қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер? Жанбай жатып сөйсеңіз. Дүниеде өзі, малды өзі ғылымға көңіл бөлсеңіз дейді. Өз басым Қинаят Шайхметұлы сияқты ұстазымды көргеніме, оның шәкірті болғаныма бек ризам. Осында үлкен ғылым жолында өзінің ізін қалдырған үлкен көп деген шәкірттер тәрбиелеген ғалымның қоғамдық жұмыстарға да белсене араласқан кездері болды, иә? Облыстық, аудандық мүшәйрелердің басында өзі сол әділ қазылар алқасын басқарып отырған. Және жыл сайын өтетін Абай поэзиясы халықаралық деңгейде өтетін. Солардың бәріне өз бас көз болып жүрген. Семей қалалық кеңесінде депутат, халықаралық қазақ тілі қоғамының Семей бойынша төрағасы болды. Министрлік тарапынан құрылған сараптау комиссиясының мүшесі ретінде оқулықтар талдауға қатысқан, аттестациялық комиссиясының мүшесі ретінде республика бойынша жоғары оқу орындарының жұмыстарын талдауға да араласқан адам. Мен былай түсінемін, кезіндегі алаш зиялыларды ғылым мен қоғамдық мәселелерді қатар алып жүрді ғой. Бұл Қинаят Шайхметұлы жалпы бұны мақсатты түрде араласқан сияқты. Өйткені бұл алаш зиялыларында жолы сол еді ғой. 2 жылдан аса уақыт бұрын Қиекеңнің 80 жылдығына қарсы 25 мамыр күні арнайы ашылу салтанаты болды. Оған балалары келді. Енді бұл дәрісхананың ашылуының ұйытқысы болған қазақ филологиясы кафедрасы алдында бір естелік Қиекеңе ұзақ жылдар жұмыс істеген адам ғой. Қалдыру жөнінде ұсыныстар болған еді. Сол 2 жыл бұрын жүзеге асты. Дәрісхананың ашылуына бүкіл Қинаят Шайхметұлының шәкірттері атсалысты. Қинаят Шайхметұлының бұл жүріп өткен жолы, тағдыры, еңбектері тұтастай алғанда елге үлгі етерлік тұлға деп ойлаймын. Және асын сызып айтатын нәрселері де осы. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін біз Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі, еңбек ардагері медалінің иегері, филология ғылымдарының кандидаты профессор Қинаят Шайхметұлын еске алдық. Студияда қонақта болған лингвистика мамандығы бойынша философия докторы Қуаныш Жұмабекұлы. Мемлекеттік мәртебесі заңмен бекіген тілдің өміршеңдік мәселесі ең алдымен құқықтық мәдениеттің бұқаралық санада үстемдік алу шамасына қарай айқындалады. Заңның әрбір азаматқа міндеттілігі тұрғысынан ақиқат нәтиже білінеді. Қинаят Шайхметұлы. Қазақ тіл білімі ғылымында өлшеусіз еңбек етіп, ұстаздық етуден жалықпай, саналы шәкірттер тәрбиелей жүріп, соңына бай ғылыми мұра қалдырған лингвист ғалым Қинаят Шайхметұлын біз ешқашан ұмытпаймыз. Аман, есен болыңыздар.